Salamatçılarıma studentler, Türkiye Halkları Tarihi Fakültesi'nin gezette dersimizde başlayalım. Ders tafırı da 11-23 yıllarında Azerbaycan'da yapılardı. Yani bu tafırıda bizler, mesela Azerbaycan halkının Türk halk tarihinde tarihini karıştıramız. Mesela karıştırdı, Azerbaycan halkının etnikal kutlası, kuramı, yani Azerbaycan'ın tarihinin manzara bilimleri kuralı karıştırıp o da din kilisi Azerbaycan ve diğer kaynaklarında dayandırdım bana. Azerbaycan teritoriyası aldarımızdan kartıdan kuru oturanlar bir şey. Sonralası oğlu oğlu Kafkas'ın kirliğinde yani Sosyal'ın Resimi'nin şıkısında Каспий теңізі арқылы Қазақстанмен, оңтүстігінде Иранмен, солтүстігінде Армения, Грузиямен шектеседі. Және оның бір бөлігі Нахичеван аймағы Түркияның батысында шектеседі. Ең ежелден келе жатқан мемлекет Әзербайжан. Әзербайжан территориясында құны тас заманнан бері, тас дәуірінен бері халықтары мекендеді. Осынау ерте кезеңнен бастап осы табиғаты өте бай құнарлы Әзербайжан өлкесіне Әзербайжандардың мекендеген жеріне сан түрлі сан ғасырларда түрлі елдер шабуылдап отырған. Жалпы енді олардың ең ежелгі заманы туралы қысқаша баяндап беретін болсақ, зороастризм діні ұстанған ежелгі мекен ежелгі тұрғындары отқа табынған ең ертедегі мемлекеттерін атап өтетін болсақ, бұл бір жерде біз заманымыздан бұрынғы 7-ші ғасырларда неке мемлекеті құрылады. Сол оның құрамында яғни оңтүстік қазір осы Иран территориясында Әзербайжанның кейінірек антропатена деп аталған медиа облыстары кіреді. Осы антропатенаның тарихы атымен антропатенаның атымен Әзербайжан сөзі осыдан шықты деген білдіріледі. Яғни грекше аударған кезде сөзінше аударған кезде от қосылар ел деп аталған. Осы антропатена ежелгі мемлекеті кезінде астанасын тансак болған 150 жылдай өмір сүрсе де осы жалпы Әзербайжан тарихында маңызды рөл атқарған. Сонымен қатар біз заманымыздан бұрынғы 3-2 ғасырларда Әзербайжанның солтүстігінде Қавказдық албан мемлекеті құрылды. Енді осы ертедегі кезең туралы бұл жерлерге имерліктердің, скифтердің, сақ массагеттердің келуіне байланысты, жаңа айтқан ол медиалықтардың кезеңіне байланысты деректер бар, және ол Геродот, Ревиз, Саламей сияқты авторлардың еңбектерінде кездеседі. Геродот Страбоның өзі албандарды албандарды Иберия мен Каспий теңізі аралығында орналасты деп көрсетеді. Птолемей дерегінде Албания солтүстігінде сарбаздардың бөлігімен, батыста Иберия патшасымен, патшалығымен оңтүстікте Арменияның бір бөлігімен шектесті деп көрсетеді. Албанияның жалпы халқын бұдан кейінгі кезеңдері түркітілдес ұлттар мекендеді, халықтар мекендеді. Жаңа айтып отырсам, біздің заманымыздың дәуірлерінде, яғни біздің заманымыздан бері қарай уақытта Әзербайжан территориясы Иранның ықпалы басым болды. Одан кейін 7-ші ғасырларда Византия арабтардың ықпалы жүрді. Сөйтіп 9-10 ғасырларда Әзербайжан территориясында Саджид, Саларид, Равалпит және Шадарид сияқты өзі мемлекеттер өмір сүреді. 11-ші ғасырда бұл жерге сенжұқтар келеді. Осылайша сенжұқтардың келуі бұған дейінгі қазір айтамыз алда түркі мемлекеттерінің келуі түркіленуіне ықпал етті. Сонымен осы әзербайжандардың этникалық тарихы мәселесіне олардың қалыптасуы қандай этностардан тұрды деген мәселеге келетін болсақ, негізінен екі топқа бөлініп түркілер мен иран тілдес халықтар деп аталады. Біріншіден олардың мекендеген этникалық тарихы түркілер мен иран тілдес халықтардан басталады дейді.
ішінде халықтар деп аталады, яғни медиа халықтармен байланыстырады. Жаңа айтылған антропоценнің иран ішінде тұрғындармен байланыстырылып отыр. Бірақ енді осы әйелдер аз бойынша. Сондықтан соңғы кезде осы клинописті жазбалар мәліметтері кеңінен қолданылуда. Сол клинописті жазбаларда топоним атаулар көне түркі сөздері кездеседі. Бұл түркілердің сол осы дәлелдерге қарап отырып, түркілердің бұл тілдері екі заманнан бастап қоныстанғандығын анықтаймыз. Біздің заманымыздан бұрынғы мысалға 8-ші ғасырларда бұл жерде кемердіктер, скифтер, сақтардың келуі болғандығы анық, сонымен де байланысты болуы мүмкін. Ирандық түркілік қапқазық түрді этностар болған ба әр кезеңде. Ирандық түркілік қапқазық түрді этностар. Елде осы соңғы кезде осы скифтер, кемерліктер, сақтарды иран тілді емес түркілдес этносқа жататындығы да баса айтылды. Сондықтан да осы Әзірбайжанның ерте тарихы этностық мәселесінде күрделі осындай сұрақтар туындайды бірнеше бағытта. Бұдан басқа жаңа айтып отырған скифтер, кемерліктер, сақтардың солтүстік түркілік этносына жатады, бірақ иран тілдес болуы мүмкін дегенді тұжырды. Скифтер, кемерліктер, сақтар солтүстік түркілік этнос иран иран Кур, Аракс өзендерін білесіздер, Әзербайжан территориясындағы осы аралықтағы мәдениетті зерттеу барысында оның тұрғындарының күнде еуропалық тайпаларға және прототүркі этностарға жататындығы мәлімделіп отыр. Археологиялық мәдениет тағы да біз білеміз, археологиялық мәдениетте ол жерде тек қана бір этносқа ғана тиесілі болмайды, бірнеше этнос қалдыруы мүмкін. Біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші ғасырда ғұндардың келуімен де Әзербайжан территориясында бұлғарлар, печенектер, қыпшақтар, аңғарлар, батылар, хазарлар, туғарлар болғандығы айтылады. Бұлардың мұнда өздеріне тұрса скифтер, кемерліктер, сақтармен араласқандығы туралы да көптеген византиялық авторлардың деректері бар. Үлкен келесі бір кезең этникалық тарихындағы бұл 11-ші ғасырдағы түркі селжұқтарының келуі. Енді осы жоғарыда сөз болған албан тілді Кавказ халықтарының негізінен таралды деген бағытқа байланысты оған қарсы пікірді білдіретін көптеген авторлар бар. Солардың бірі ретінде мынау американдық зерттеуші Джордж Бурникянды айтатын болсақ, Бурникян ол жаңа және қазіргі замандағы Әзербайжан тарихының белгілі бір маманы. Кавказ албандары қазіргі әзербайжандар тікелей аталары немесе кеңестетеп өйткені дейді түріктер Закавказьеге келгенге дейін албан тайпалары алдымен зороастрлық қарсыларға сіңіп, одан кейін қарақтар оларды исламдандыруға. Келесі пікірде неміс Кавказ танушылары Джозеф Куппер пен Вольфганг Шульц айтады. Олардың мәліметінше албан провинциясы Утиктің шығысындағы өмір сүрген албанның Даргар тайпасы Алазани өзенінің солтүстікке қарай қоныс аударды. Не болмаса түркілерге ассимиляцияланды. Рональд Сюнидің айтуынша көптеген албандар христиандықты қабылдап ақыр соңында өздері армян деп атай бастады, ал қалған бөлігі исламды қабылдап кейін әзербайжандарға қосылды. Әзербайжандар осылайша этногенезіндегі түркі тілдес компоненттің рөлін айтатын болсақ, мұнда сол түркі тілдес оғыз тайпалар одағы түркітардың оғыр және ферман тілдес формат текте сөйлікті тайпалармен араласуы нәтижесінде құрып деген тұжында. Орыс тарихшысы зерттеуші Новосельцевтің мынадай пікірлері бар. Селжұқтар империясының құрылуымен оғыздар бүкіл Иранға таралды, бірақ әсіресе Кіші Азия мен қазіргі Әзербайжанда қарқынды қоныстанды. Қазіргі Әзербайжанда түркіленген Кавказдық албандардың және оңтүстік Әзербайжан ирандықтарының ұрпақтары болып табылады. Түркітілін әкелген әзербайжандардың басқа аталары оғыз тайпалар өз кезеңінде күрделі түркі иран синтезінің өнімі болып табылады. Осылайша селжұқ түріктерінің шығыс Кавказияға енуі жергілікті халықтың едәуір бөлігін түркілендіруге алып келді.
Yani 11-13 ғасырда Түркі тілдес Әзербайжан этносының қалыптасуы басталды. Yani осы қалыптасу 15-ші ғасырдың соңында сефевиттер тұсында аяқталды. Yani мұнда билік құрған этникалық әртүрлік түркістенуге қолайлы негіз болды. Келесі сатылар Аранский Волкаға. Түркі тайпаларының бірнеше көші-қон ағымдарының нәтижесінде жергілікті халықтың лингвистикалық ассимиляциясы орын алып, оның түркі әзербайжандардың Onların Türkçe yani Türk Azerbaycan dilini dilin kalkıpasındığına kalkıpasının bastalandığı bastalı bir patel. Yani bunda Türk Azerbaycan dilini sonra dedi bizim ülkemizde. Fakat Azerbaycan sivil terkizinde şiizmin kabullanılan Azerbaycan halkının kalkıpasının sonra farklı ölçüde yani 16. asırda sonra Azerbaycan halkının bastalı kalkıpası oldu. Сонымен жазбаша деректемелер дәлелдеп көрсеткендей Әзербайжан халқының құрамы Кавказдың орта жерден келген түркі тайпаларының толқындарымен бөлек бөлек толықтырылып отырды. Олар ерте кезеңдегі Әзербайжанда ерте дәуірінде бірақ бұлар иран тілдес этностардың бірқатар мәдени жетістіктерін пайдалана отырып прото Әзербайжан және ежелгі Әзербайжан кезеңдері түркітілдес этникалық топтар сыртқы жауалап алушыларға қарсы тәуелсіз этносаяси күш құра алмады. Түркілердің Әзербайжан территориясымен байланысты қызметі көлеңкеде қалды. Яғни айтқанда иран тілі және басқа этникалық әлеммен байланысты. Бірақ олардың жаңағы топонимдерінде осы түркілік атаулар сақталып қалды. Сонымен қатар осы лингвистикасы бойынша тағы да бір айтылатын мәлімет жазбаша деректемелерден шығатын қорытынды Әзербайжан халқының және оның тілінің қалыптасуы ерте орта ғасырларда оғыз элементтердің басым болуымен жүргізілді және оның 7-8 ғасырларда аяқталып болды. Сонымен қорытындайтын болсақ Әзербайжан этносының және оның лингвистикасында түрлі топтардың араласуы жүрді. Түркіленген Әзербайжан халқы түрікті қазіргі таңда сол негізі түріктерінен шықты деген басым бағыт бар, қорытынды бар. Және тіліне келетін болсақ та осы оғыз тобынан таралған тілге санаймыз. Оғыз элементтерінің басым болуы, яғни Алтай тілінің оғыз элементі, оғыз тұтағынан таралған тілге. Келесі мәселе осы Ресей-Әзербайжандар қатынасы. Ресей-Әзербайжан қатынасы. 18-19 ғасырлар бойы Ресей білесіздер жалпы басқа көрші көптеген этностарға көрші елдерге өзінің этностық саясатын ұстанды, яғни отаршылдық саясатын жүргізді. Соның біреуі осы Әзербайжан халқында атаймыз. Сонымен қатар Әзербайжанға көрші жатқан Персия, Түркияда төстік отыр. Осы Түркия, Ресей, парсылар аралығында Иран арасында Әзербайжан территориясы үшін бірнеше рет соғыс жатты. Бұл 18-19 ғасыр бойы жүріп келді. 1800 осы бір соғыстың нәтижесінде мысалға 1805 жылғы Әзербайжан ханы Ибрагим Халилмен келісімге қойылып, сол келісім нәтижесінде Қарабах хандығы Әзербайжанға қарасты Ресейдің құрамына өтті. Ал Таулы Қарабақтың оның жаңағы проблемасын сіздер қазіргі белгілесіз, күні бір кешеге дейін проблема болып келді. Одан кейінгі тағы да мынау Гүлстан ынтымақтастық келісімі, Түрікменшай келісімдерінің нәтижесінде де Әзербайжанның көп бөлігі Ресей мен Иранға. Ресейлік ғалым Шавровтың айтуынша, енді бұл жерде келесі мәселе осы территорияларды бөлісе отырып Ресейдің Әзербайжанға қарсы бір ұстанған саясаты армяндар мен әзербайжандарды өз қоныс аударып бір біріне орналастыру, яғни ұлттар арасындағы келеңсіздік қақтығыстар, ұлттар арасындағы қақтығыстар туғызу арқылы өзіне бағыныштылығын
тартууду көздөгөнүн анык. Осы тұрғыдан көптеген халықтарды басқа жерлерге қоныстандырған болатын. Осындай қоныстануға ұшыраған халықтар армяндар және әзірбайжандар еді. Түрікменшай келісімі нәтижесінде мысалға Персия мен Аттаман империясындағы армяндықтар Әзербайжан территориясына, оның ішінде Нахичеван, Ереван, Қарабақ хандықтарына орналастырылады. Осы тұста шабыттың майын мәлімдеу бойынша ресейлік ғалым 1829-1830 жылдары өзінде 40 мың персиялық және 84 мың түрік армяндары Транскавказ жерінде 200 мың жер бөлініп орналастырылады. Александр Грибоедов өзінің жазбаларында Әзербайжан жерлерінің көп бөлігінде армяндар тұрды, жаңа тұрғындар Әзербайжан тұрғындары шетке асырды деп келтірді. Американдық академик Джастин Маккарти оңтүстік Кавказдағы орналасу жайында кейбір фактілерді көрсетеді. Маккартидің ақпараты бойынша 1928-1930 жылдар аралығында 560 мың армяндықтар Әзербайжанға қосылды. Басқа сөз айтқан кезде ресейдің оңтүстік Кавказды жаулап алу нәтижесі болып Әзербайжан жеріндегі армяндықтар қоныстанған жері Аракс өзеніне дейін аз уақытта кездесті. Сол сияқты Қарабақ тұрғындарының санының есебіне статистикалық мәліметінше Ресейдің қарамағына өткеннен кейін Қарабақ жерінде 12 мың халық болып, олардың 9500 Әзербайжан, 2500 армяндар болса, кейін осы цифр өзгереді. Армяндардың үлесі көбейе бастады. Яғни осы Қарабаққа қарасты Шушада шамамен 450 Әзербайжан халқының қоныстанған жері болса, соның 150-і армяндар болды 23 жылы. 1828-28 жылғы 21-ші жылдағы Николай патшаның жарлығы бойынша Нахичеван мен Ереван ресейлік шенеуніктер басқарған жаңа армян облысы болды. Яғни әкімшілік басқармамен қалмасты. 1829-49 жылы армян облысы Ереван губерниясына айналды. 1908 жылы иммигранттар есебінен Закавказьедегі армяндардың саны 1 300 000-ға жетеді. Олардың 1 000 000-ын патша үкіметі басқа елдерден қоныстандырды. Қазірдің өзінде мысалға 1897 жылы Қарабақ тұрғындарының санақтары мұнда 54840 отбасының 29350 әзербайжандықтар, 18616 армяндар, қалғандары басқа халықтар деп көрсетілді. Мінекей осылайша Әзербайжанға қарасты Қарабақ жерін армяндарды қоныстандыруы ақыр соңында осы екі ұлттың арасындағы қайшылықтарға алып келді. Және күні кешегіден қайта қайта соғыс әрекеттері болды. Осы былтырғы ақпан айында да осы мәселе көтеріліп шыққан болатын. Кейін сол Қарабақ жері қазіргі таңда қайтадан Әзербайжанның өз жері болып бекітілген келетін болатын. Мінекей осы Әзербайжанда туралы қысқа мәліметтер осы. Мынадай бекіту сұрақтары ұсынылып отыр. Бірінші, Әзербайжан халқының этникалық қалыптасуына қатысқан сұрақтарға жауап беріңіз. Әзербайжан халқының түркілену үрдісіне рөл атқарған тарихи оқиғаларды көрсетіңіз. Әлде Ресей империясының 19 ғасырдағы Әзербайжанға қатысты этностық саясатын сипаттаңыз. Таулы Қарабақ мәселесі қалай шешілді деген сияқты сұрақтарға жауап беретін боласыздар. Жақсы, осымен дәріс аяқталды. Әдебиетті сыйлауыңызға берілді. Сау болыңыздар.